Биыл 73 мың гектарға жуық жерге шегірткеге қарсы химиялық өңдеу жұмыстары жүргізіледі. Оған қажетті химиялық сұйықтықтар мен техника қоры жеткілікті. Зиянкестерге қарсы күрес жұмыстарын 27 мамырдан 1 шілдеге дейін жүргізу жоспарда. Айта кетерлігі, биыл шегірткелердің азаюына байланысты өңделетін егістік көлемі қысқартылған. Шегірткенің түр-түрі бар. Біздің аймақта көп кездесетін түрі үйірлі және саяқ шегірткелер. Сонымен қоса азиялық шегіртке мен италиялық прус зиянкесі де егістің жайқалып өсіп өнімді болуына кері әсерін тигізеді. Сондықтан өсімдіктің жаусан алған қысқа мұрттылар отрядымен күрес жыл сайын уақытылы жүргізіліп тұрады. Биыл зиянкестерге қарсы өңдеу жұмыстары 73 мың гектарға жуық жерге жүргізіледі. Жылдан жылға шегірткенің көлемі төмен түсіп келе жатыр. Былтыр біз жоспарлаған 121 мың гектар болатын болса, оның 10 мың гектары шықпай қалды. Биыл 72 мың химиялық өңдеу жұмыстарынан өткізейік деп отырмыз. Яғни биылғы жұмыстар былтырмен салыстырғанда 37 мың гектарға төмен болып отыр. Бұл жылдан жылға келе жатқан, яғни уақытылы химиялық жұмыстарының өз кезінде нәтижесі деп есептейміз. Өңделетін жер алдын ала фитосанитариялық іс-шаралардан, мониторингтік жұмыстардан кейін анықталады. Химиялық өңдеу жұмыстарына комбат, корвет, даклоприт деген пестицидтер қолданылады. Техникалардан арнайы 8 жер агрегаты мен 4 аса жеңіл ұшақ өңдеу жұмыстарына әзір. Ал дельталет жер үсті техникалар баралмайтын жерлерде пайдаланылады. Мамандармен басқосуда өңдеу жұмысына қажетті техникалардың тиімділігі таныстырылды. Химия құятын багне 110-120 литрге дейін рабочий раствор біз құямыз. Бір күнде жұмыс өнімділігі 1000 гектардан 1200 гектарға дейін біз жұмыс нәтижесін көрсете аламыз. Қазір барлық зиянкестерге, одан бөлек атады, барлық атады, дақылдарға, барлық культураларға біз осы дельтапламен жұмыс жасаймыз. Зиянкестердің қанаты қатпай жатып, көзін жоймаса, бой бермей кетуі әбден мүмкін. Сондықтан шегірткенің таралуына жол бермей, алдын алу жұмыстарын жүйелі жүргізген маңызды. Шолпан Сабекова, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.